Dindra Sayabak'tan İmamdar Aleyası'nda meşit kizmetkeleri bas kosta. Bastı maksat, tırgındarımızda salavatlı ömür saltı men tabiqatta ayalaudı dertteu. Dasturlu dinimizden örkendeu üşin kizmet kılıp kele jatkan imamdarımız sporttan da kalıs emes eken. Tolgıraq tilşimiz tarqatsın. Bugün tanın atısından Dindra Park Sayabak'ında şaharımızın barlıq meşit kizmetkeleri men kalamızın kurmetli azamattarı jinaldı. Negizgi maksat, İmamdar Aleyası'nda otırgızılgan ağaçları suğaru, tazalau және көгалдандыру жұмыстарын ұйымдастыру. Жылына бірнеше мәрте өткізілетін осындай іс-шара жастарымызға табиғатқа жанашыр болуды үйретеді дейді орталық мешіттің бас имамы. Мына бүгінгі біздің Шымкент қалалық мешіттерінің имамдары және осы дендрологиялық саябақтың басшылығымен бірлесіп осы біздің дендрологиялық саябақтағы имамдар аллеясын және де басқа да жерлерді тазалық іс-шараларын ұйымдастырып жатырмыз. Әрине, адам тек қана өзінің намаз оқу үшін денесімен емес, тұрып жатқан жан-жағындағы табиғатында, ауласында таза ұстап жүру керек. Себебі пайғамбарымыз «Ат-тухуру шатрул иман» тазалық иманның жартысы деген. Сол хадиске амал қылып осы дендрологиялық саябақта имамдардың аллеясын тазалық шараларын ұйымдастырайық, қураған талдарды алайық, тазалайық деген ниетін имамдарымыз бүгін осындай бір шараға атсалысып жатыр. Әрине, баршасына үлкен алғысымызды білдіреміз. Дегенмен, бұл артымыздан табандырып келе жатқан жастарымызға біріншіден үлгі, екіншіден денсаулықтары үшін ертең осы жердегі талдардың бәрі бой көтеріп, басқа сая беріп, жеміс беріп жатса, иншалла оның пайдасы артымыздан келе жатқан болашақ ұрпаққа пайдасы тиет деген сенімдеміз. Жиналған игі жақсылардың арасында Шымқаламыздың құрметті азаматтары да бар. Олар өз кезегінде жастарымызға Дендра парктың тарихи жайында Асанбай Асқаров ағамыздың жасаған еңбегі турасында да сыр шертті. Біріншіден осы жерде жиналған қауымға мына қаланың дін саласындағы қызметкерлерге, имамдарға, барлықтарына ана ниеттері қабыл болсын дегім келеді. Бұл өзі Дендра Сабаяқ осы 45 жылдың көлемінде негізі қаланып, бүгін күнге жетіп отырмыз. Осы 45 жылдың ішінде бұл Дендра парктың небір әдемі сәнді кезеңдері болды. Ол енді басын бастаған Асанбай Асқар ағамыздың арқасында осы ел бірігіп, бүкіл халық бірігіп, осы кезде осы мынау парктың негізін қалады. Одан кейін кішкентай құлдырауы болды. Онда үкімет тараған кезде, совет үкімет тараған кезде кішкентай қараусыз қалды. Ол кезде де біраз облыстың әкімі болған азаматтар көп атсалысты. Соның ішінде барлық әкімдердің атсалысқан еңбегі көп. Ал ең бірінші осыған атсалысып, былай оң көзбен қарағандардың біреуі ол Бердібек Машбек Сапарбаев. Кейін кім облыстың әкімі болып Асқар Мырзахметов келгеннен кейін ресми түрде болған біраз жөндеулер жүрді. Соның арқасында қазір бүгінгі мұны көркі өзгеріп отыр. Ал енді мына бүгінгі іс-шара оланды әрқайсысы кішкентай үлесін қосып жатыр. Мынау бұл дендра парктың ішінде дәл осындай босап қалған, сәл қораңғы болып қалған жерлер аз емес. Осыған мына осы біздің имамдарымыз сияқты жақсы адал ниетпен келген азаматтар болатын болса, бәріне беріп өсіп көркейтетін болса, оларға мың да бір рахмет. Алланың нұры жаусын, үйлерінен бақ береке кетпесін. Барлықтарыңызға жақсылық, аманшылық тілеймін. Рахмет. Айта кетейік, жан саулығы мен қоса тән саулығын дәріптеп жүрген бұл ұжым спорттан да құр алған емес екен. Өздері бес аудан имамдары болып топқа бөлініп, жарыстар ұйымдастырды. Ұпай жинап алға шыққан топ имамдарына сый-сияпаттар әзірлеген. Бүгінгі күнгі іс-шарамызды мына Аллаға шүкір өткізіп жатырмыз. Мынау жайлы орта болсын, Дендра саябақтың қолдауымен жалпы мынау діни қалалық діни басқарманың ұжымымен осы имамдар аллеясын құрған 2021-де осыған ұйытқы болып, осы бүгінгі таңда қанша ағаштар егіліп жатыр, мына жерде беседкіні орнатып осы мәселе бойынша бүгін сон суару жүйесі бойынша не қылды. Сол себептен мынау бүгінгі мына суару жүйесі болып жатыр. Осы діни басқармаға рахметімізді айтамыз. Көп-көп бұлар да бір үлесін қосып жатыр мына дендра саябағымызға.
Осында іс-шаралардың көп болуына мен сіздерді барлықтарын шақырам. Осында іс-шаралардың көп болуына Дендер саябағымыздың гүлденуіне бірден бір атсалысып атқан осы діни басқармасының ұжымына, имамдарына көп алғысымды айтамын. Жалпы патриоттық тәрбиеге үлес қосып келе жатқан діни басқарма ұжымы осыған дейін 22 маусым күні 2-ші дүниежүзілік соғыстың басталған күні деген тақырыпта қаламызда жаппай тәрбиелік іс-шаралар жүргізген болатын. Осылайша отанымыздың рухани дамуы мен патриоттық тәрбиенің күшеюіне имамдардың да еңбегі зор. Дәуренбек Тасқараев, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.